Армысыздар, сіздер Асылтас ТВ YouTube арнасын тамашалап отырсыздар. Бүгін бізде қонақта белгілі балуан, Қазақстан барысы, әлемнің екі дүркін чемпионы Мұхит Тұрсынов. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Мұхит, енді қазір карантин уақыты, енді аяқталып жатыр. Жалпы спортшыларға бір қиындық туғызған сияқты осы карантин. Өздеріңде қалай болды? Әрине, енді біраз қиындық туғызды, өйткені залдар жабылып қалды. Жаттығу жиындардың бәрі көбінесе кейінге шегеріліп кетті. Енді ақырын-ақырын енді істедік. Енді көбінесе қазір ОФП дейді ғой. Көбінесе ОФП-ға көп көңіл бөліп, далада істедік көбінесе жаттығуларымыз бәрін. Жүгірдік. Енді көбінесе енді зал болмағаннан кейін, не көбінесе қалай айтсам болады. Жұмыстың бәрін енді жалпы өзім координацияға бөлдім. Енді сондай жұмыстар жасадым өзім жалпы. Көпшілік енді сізді Қазақстан барысының жеңімпаз ретінде таниды. Ерте танылдыңыздар осы жалпы жоба пайда болғалы. Жанкүйерлеріңіз өте көп. Бірақ кейінгі кезде аса бір көрінбей кеттіңіз. Көп жарыстарда төбе көрсете бермейсіз. Енді Қазақстан барысында көрсек те басқа сайыстардан көре бермейміз. Сондай-ақ бұрын Шығыс Қазақстан облысының атынан шықсаңыз, қазір басқа облысының атынан шығып жүрсіз. Неліктен? Енді қазір мен солтүстік Қазақстан облысында Қызылжар спорт клубында сол жақтың Қызылжар өнерінің намысын қорғаймын. Неліктен болғанда біз кезінде Шығыс Қазақстан облысында Семей медицина университетінде жұмыс істегем. Сонда Семей медицина спорт клубы болған, сонда сол спорт клубтың намысын қорғап, сол жерде жұмыс істегенбіз. Сол спорт клуб жабылғаннан кейін жаңағы қазіргі мен жаттықтырушым бар, Ербол Мырзабасынов. Сол кісіге мына солтүстік Қазақстаннан ұсыныс келді. Сол жақтан клуб ашып берсек, сол жақ солтүстік өңірінде спортты дамытсақ, қазақ күресін жалпы мына қазір еліміздің сол уақытта рухани жаңғыру дейтін бағдарламамен клуб ашып, сол өңірде осы қазақ күресін дамытсақ деген оймен сол жаққа бардық. Семейден бір топ азаматтар. Енді сол жақты енді біраз еңбек істеп жатырмыз, уже 3 жылдай болды. Сол 3 жылдың ішінде уже біраз жетістікке жеттік. Енді айта кететін болсақ, Қазақстан кубогында 3-ші орын алдық. Былтыр болған конфедерация кубогын жеңдік. Сол өңірден ең барған жылы екі спорт шеберін шығардық, сол өңірдің палуандарын. Енді қазірде енді жақсы жұмыс істеп жатырмыз. Енді ол жақта енді біріншіден сол өңірдің солтүстік Қазақстан облысының әкімінің қолдауымен, спорт басқармасының қолдауымен осындай жетістікке жетіп отырмыз. Яғни кейбір сарапшылар жалпы көпшіліктің айтып жүргеніндей, мысалы Мұхит Тұрсынов, енді шығыста енді білесіздер, конкуренция өте мықты. Сол конкуренцияға шыдамай кетіп қалды деген де бір сөздері болды. Яғни бұл қаңқу сөздер ғой. Иә, бұл қаңқу сөз. Енді былай қарап отырсақ, енді жалпы мен енді осы Шығыс қаласында айбек екеуміз күресетінбіз. Көбінесе енді мен кеткеннен кейін біраз қалай айтсам болады. Осы шығыс өңірінен қазір палуандар жастарымыз шығып жатыр, өзіміздің енді солар жетістікке жетіп жатыр. Енді әрдайым енді қалай айтсам болады, Шығыс Қазақстанда да қай жерде болсын енді өзінемізді дәлелдеп жатырмын деп ойлаймын. Өйткені мен былтыр Қазақстан чемпионы болдым. Енді өз жаңағы салмағымда 100 килограммда түйе палуандарды да енді орын алып жаттық, ұтып жатырмыз. Бұйырғаны Шығыстан жақсы балуандар шығып жатыр. Соның бірі Ерасыл Қажыбаев. Осы балуан туралы өз ойыңыз? Ерасыл Қажыбаев, енді ол балуанды мен бала кезінен танимын. Өйткені кезінде мен студент кезімде оқып жүргенде 2010 жылы әкем мені жаттықтырушыға Көкшетау қаласына апарған, спартакиада школьникке. Сол кезде сол бала Ерасыл Қажыбаевты тренер болып сол кезде мен апарған болатын. Ол кезде Елдар Бейсенбаев деген бала бар. Сосын сол кезде сол палуан бірінші орын алған Көкшетау қаласында спартакиада школьникке. Сол кезден енді үміті зор палуан болатын. Енді спорттағы бауырым. Енді қазір ол дзюдо күресінде жүр. Дзюдо күресінің ұлттық құрамасының бірінші номері қазір. Енді үміт артамыз келесі жылы бұйырса міне. Биыл енді олимпиада келесі жылға ауысып кетті. Келесі жылы сол ел намысын Токио олимпиадада қорғайды деп сонда үлкен бір биіктен көреміз деген ойдамыз. Бауырыңыз да балуан сіздің? Бауырым да балуан. Ол енді грек-рим күресінің шебері. Енді бұйырса енді келесі жылы үмітіміз зор. Келесі жылы көре жатырмыз. Аманшылық болса енді олардың биыл лицензионный турнирі болмай қалып келесі жылға ауысты. Енді сол келесі жылы үміт артамыз. Ұлттық құрама сапында жүр. Ұлттық құрама сапында жүр.
Енді өзіңіз дзюдомен айналыстыңыз, самбоға да қатыстыңыздар, жарыстарға. Ол жақтағы енді нәтижелер қалай болды? Біз енді сізді Қазақстан барысынан бастап тани бастадық қой, негізі енді ол кезде қазақ күресі аса көп жерде телеарналардан көрсетілмейтін есімдеріңізді кейін тани бастадық. Оған дейінгі істерің, жетістіктеріңізді көпшілік білмейді. Осы жөнінде айтыңызшы, дзюдода қандай жетістікке жеттіңіздер? Самбода қалай болды? Самбо күресінен Қазақстан спорт шеберімін. Дзюдо күресінен де енді дзюдо күресіне жастар арасында 3-ші орын алғам. Одан жаңағы ол кезде турнирлар өткізгем дзюдо күресінен. Енді бертін уже оқу бітірер кезінде маған уже таңдау керек болды. Немесе дзюдо күресімен күресу керек, не қазақ күресімен күресу керек. Сол кезде өзім қазақ күресіне бет бұрдым. Сосын 2011 жылдан бастап жаңағы мына біздің Арман Шораев ағамыз Қазақстан барысы дейтін жоба ашты. Содан бастап біздің қазақ күресі деген өте қарқын дамуға алды. Енді қазір біздің қазақ күресі мына олимпиада түрлерімен тең деп айтуға болады Қазақстан ішінде. Өйткені біздің палуандарды қазір бүкіл Қазақстан тани бастады. Өйткені барыстар деп тани бастады. Қаншама жас палуандарымыз бар. Гонорары да қомақты. Иә, гонорары да қомақты. Соның арқасында енді біздің қазір күресіміз үлкен дәрежеде деп. Гонорар демекші, енді сіздер қатысқан жарыстарға көбіне көліктер тігіп жатады, тіпті ауылды жарыстарда. Өзіңіз енді неше көлік міндіңіз жалпы карьераңызда? Жалпы мен карьерімде 9 автокөлік міндім. Соның 9-дың 3-ін ғана саттым. Қалғанын енді туған туыс сондайларға енді сыйлық ретінде кетті. Қалған бір ең үлкен ұтқан ұтысым ол Land Cruiser Prado болды. 2015 жылы Қызылорда қаласында Тайымбет бабамыздың ұлтан соғысының 70 жылдығына орай болған Қармақшы ауылында. Сонда түйепалуан атанғам, сол автокөлікті әкеме бердім. Ал Қазақстан барысында гонорарды қайқа жұмсадыңыздар? Ол кезде енді ол гонорар сол әке шешеме бердім. Сол жылы үйлендім, үйде ремонт жасадым. Енді қызықпен кетті деп ойлаймын. Сол кезде әке шешем сол кезде сол жылы қажылыққа барды. Өз жемісін берді? Иә, өз жемісін берді. Сіздің енді қарсыластарыңыз өте көп боз әлемде. Бос қарсыластар жөнінде сұрасақ, енді Айбек бар, Бейбіт болды. Осы Бейбіт екеуіңіздің бірқатар кездесулеріңізді білеміз. Көп жағдайда осы айтып жатады. Бейбіт үшін ыңғайсыз қарсылас Мұхит Тұрсынов дейді. Келісесіз бе? Өйткені екеуіңіз араңызда енді біз көрген жаңағы белдесулерде сіздің мерейіңіз үстеме болып жатты. Енді келсе енді халық айтса енді ол Бейбіттен сұрау керек. Ол енді Бейбіт айтар. Енді Бейбіт маған қалай айтсам болады. Өте ыңғайсыз палуан деп айтуға болады. Үлкен салмағы ауыр, менен 50 кг-дай салмағы ауыр. Енді көбінесе мына үлкен салмақты палуандарды мен тәсілмен алатынмын. Өйткені ол кезде ережеміз басқа болатын 15-ші жылға дейін. Ережеде ол кезде міне көбінесе контактный күрес болатын. Қазіргі заман 15-тен кейін бізде қазір қолға бүк бере бастады. Қол тиіп кетсе ол кезде ол болмайтын. Өйткені қазір мына кішкентай салмақтың палуандарын біраз қалай айтсам болады. Мүмкіндікті түйе палуанды үлкен салмақты палуандарға көп беріп қойды деп ойлаймын негізі. Өз пікірім. Өйткені қазір үлкен салмақты көріп отырсаңыздар, Қазақстан барысында үлкен салмақ пен кішкентай салмақ кездесіп қалса күреспейді. Көбінесе бүкке ғана күреседі. Өйткені салмақпен басады, қол тиіп кетеді, сөйтіп қана жеңіп атады. Ол кезде енді ереже басқа болатын, дзе тигізу керек болатын бүк алу үшін. Ол кезде енді дзе тигізу үшін ол өйткені әдістеу керек болатын. Әдіс дегеннен кейін уже нетуге болады. Алда кетуге болады, қимылдап бірдеңкесін істеп кетуге болады. Шалып келіп кету керек, өйткені көбінесе қазір мына үлкен салмақты балуандар әдіске кірейін десең, жай ғана тартып қалады, күші көп, салмақ бар, сол кезде қол тиіп кетеді. Енді Бейбіт екеуміз жаңағыдай сұрағыңызға айта кететін болсақ, көп күрестік. Енді Бейбітті көбінесе жаңағыдай сіз айтып отқан сөзіңіз бар ғой, өйткені Бейбітті мен бір жарыста Қажымұқанда таза от кескем. Іштен шалып. Иә, сол бірасауым хит болды негізі сол кезде. Содан кейін айтатын да шығар, өйткені Бейбітті ешкім үйтіп ұтпаған Қазақстан ішінде жаңағыдай сондай әдіспен. Басқа қарсыласыңыз Шынкеев жайында мысалы айтсаңыз, Әбдіразақов бар, Ұлан Рысқұлдармен де кездескен шығарсыз. Осы балуандар туралы білгіңіз келеді. Олардың артықшылығы неде? Шынкеев негізі Ержан Шынкеев ол дзюдо күресімен көп күресетін. Оның артықшылығы
ол темповой захватпен күресетін көбінесе. Енді екеміз Бозгілімде екі рет кездестік, бір рет ол ұтты, бір рет мен ұттым. Ұлан Рысқұл менде де Бозгілімде екі рет кездестік, бір рет ол ұтты, бір рет мен ұттым. Енді Руслан Абдыразақовпен айта кететін болсақ, онымен біз бала кезі жас өспірімдердің арасында күресіп отырмыз. Дзюдо күресменде талай рет күрестік, қазақ күресменде де біраз күрестік. Енді екеуміз бір-бірімізді жақсы білеміз, өйткені жастар арасында күресетінбіз, сол 81-ге күресіп жүрген кезінде бірге күресетінбіз. Бірде ол ұтатын, бірде мен ұтатын. Но қазақ күресінде айта кететін болсаң, оны біраз қалай айтсам болады. Мен көбірек жендім деп айтуға болады. Ол енді мықты палуан, оның қазір олда да қазір міне көбінесе ол кезде ол дзюдо күресінде жүретін. Қазір міне көбінесе қазақ күресіне бейімделіп, қазір өте міне былтыр ғана әлем чемпионы болды. Өзінің бір әдемі қазір тәсілдері бар. Оның бойы ұзын, ыңғайсыз, онымен күресу. Ал ауылдасыңыз Айбек жайында не айтасыз? Айбек енді ол енді бір-біріміздің қырсырымызды өте қатты білеміз. Өйткені бір кілемде бірге дайындаламыз, бірге күрескенбіз. Енді екеуміздің қазір күресімізді неше рет күрестік, бір әттеген ай деп айтуға болады, бір күресімізді сондай нәрсе шешеді, немесе ескерту, немесе бүк, сондай тәсілдермен ғана бір-бірімізді алатынбыз. Сол бір бүк, немесе жаңа белдесетінбіз, көп белдескенбіз, бірде ол ұтады, бірде мен ұтамын. Енді ол екеуміздің енді неміз көп. Сіз қазақ күресімен айналыса бастаған кезде, ең бірінші жарыста қатысқан кезде қай салмақта шықтыңыз? Ең бірінші жасөспірім дарында күрестім, 42 салмақты күрестім. Сол кезде де 42 келіп тартқансыз, иә? Иә, 42. Енді мен бертін ересектерге келгенде мен 74-тен бастадым. 74, сосын 82-ге ауыстым, 90-ға ауыстым, қазір 100-де күресемін. Сіздің бір жаңа сұхбаттарыңызда айтқан сөзіңіз бар, жалпы ауыр вестегі, ауыр салмақтағы балуандарға қиын соғады, жаттығу жасау, басқа да нәрселер. Сіздің өзіңіз бір тактикаларыңыз бар, олар жеңу жолында. Жалпы өз салмағыңызда балуанмен күрескен қайлы ма, әлде сол ауырлар сізге қолайсыз тудыра ма, әлде? Өз салмағымен күрескен жеңілдеу, өйткені ауыр салмақпен күрескен біраз қиындау, өйткені олар приемға кіріп кетсе, ол серуен салмақпен басып алып кетеді. Бір қателігің 5 минут қой біздің енді күресетін уақыт. 4 минут бойы қателіксіз күресіп атып, бір ақырғы бір 10 секундта қателіксіз де қалсаң, сөйтіп таза жеңетіліп ұтылып қалуы мүмкінсің. Өйткені ауыр салмақтың ауыр салмағы бар. Өйткені олар жаңағы әдіс деп кетсе, олар салмақпен басып кетеді. Оларға енді тәсілім күресетін менкі. Бірінші мен салмағым кішкентай, жылдамдық. Ол жылдамдықтың арқасында қалай десем болады, функционалка дейді, сонымен алуға тырысамын көбінесе. Бізде енді көп адамдар түсінбейтін нәрсе бар, осы екі федерация бар қазақ күресінде. Сіз қай федерациядасыз? Қазір міне биыл федерациялар бірікті. Биыл ассоциация болды. Ассоциацияның президенті болып, қазір Карим Масимов сайланды. Енді қазір сол бәрі бір ассоциацияның ішінде болады. Ол кезде жаңағы дүниежүзілік федерация болатын. Халықаралық федерация болатын. Енді жаңағыдай, енді қазір ол Аллаға шүкір екеуі бірікті, сол біріккенде дұрыс болды. Өйткені жаңағы көбінесе халық қоя бастайды сұрақ, жаңағыдай, сіз қай федерациядасыз? Біз өйткені Қазақстан ұлттық федерациясымыз, бізге жаңағы ұлттық құрамадамыз. Өйткені қай федерацияға күрес дейді, біз сол федерацияға күресеміз. Олар қай федерациямен жұмыс істейді? Өйткені бұрынғы жаңағы международный федерация дейді ғой, дүниежүзілік. Өйткені ол кезде ол несінің серік адам ол төкейіп болған. Сол жаңағы 2006 жылдан бастап олардың жаңағы еңбек сіңірді біздің халық қазақ күресінің жаңағы Азия әлем чемпионаттарына нетті. Өткізді. Ең бірінші солар өткізді. Ең бірінші жаңағы әлем чемпионатын мен сол 2013 жылы Минск қаласында сол жаңағы дүниежүзілік федерациямен ұтқам. Одан кейін бертін 17 жылы жаңағы халықаралық федерация ашылды. Сол кезде біраз енді түсініспеушілік болды деп ойлаймын. Жаңағы екі федерацияның арасында. Енді қазір екеуі бірікті. Енді қазір сол екеуін біріккенде енді ол бірінші мақсат біздің ұлттық күресті жаңағы Азия ойындарына кіргізу, жаңағы Олимпиада ойындарына кіргіземіз деп отырмыз. Енді оған біраз уақыт керек, үлкен жұмыс керек. Енді қазір бірден бірінші енді айта кететін жағдай жаңағы жабық Азия ойындарына кірді біздің қазақ күресі. Енді
22 жылы енді Азия ойындарына кіреді деген үміттеміз. Енді өзіңіз басқа да спорт түрлеріне қызығатын шығарсыз. Қай спорт түрлерін қарайсыз? Кімдер жалпы Қазақстан спортшыларының нәтижелерімен танысыз ба? Қарап тұрасыз ба? Жалпы мен енді Қазақстан спортын көбінесе бәрін қараймын деп айтуға болады. Мына боксты да қараймын. Көбінесе мен өзім бауырым Грек-римен күрескенмен, Грек-римен волейді қараймын. Ұлттық құраманың бәрін жатқа білемін, кім күресіп жүрген. Одан кейін өзім қызығатын спортым енді өзім мен қысқы түрлерден шаңғы жақсы көремін. Горный лыжи дейді, тау шаңғысы. Енді өзім соны тепкенде біздің Өскемен жақта бар, Нұртау дейтін жер, сол жаққа барып өзім тепкен жаққа енді. Әділетсіздіктің құрбаны болдыңыз ба? Мына күресте әсіресе жаңағы бұра тарту болып жатады кейде. Енді бұл айта кетсем, бұл әділетсіздік құрбаны болды деген бұл әр спортшы бұнымен кездеседі деп ойлаймын. Өйткені бұл енді біздің күресте жалпы мына судейство дейді, төрешілікте адам дейтеді. Адам баласы енді қателік істеуі мүмкін. Өйткені бізді қана легкая атлетика сияқты, плавание сияқты емес, уақытты көрсетті, кім бірінші келді, сондай емес. Енді бұл жерде де адам баласы болғаннан кейін қателік болады, спорт болғаннан кейін. Ол жалпы біздің күресте де болсын, олимпиада ойындарда болсын, жаңағы футболда болсын, көріп жатамыз. Адам баласы суйт ететін жерде, төрешілік ететін жерде қателік болады. Енді әдіс демейді деп ойлаймыз, но кейде болады енді. Ондай мен кездестік. Енді бізде енді өзімде мынандай қағида бар, значит, қалай айтсам болады. Өзің оны сондайға повод бердің, өзің кінәлісің. Енді Құдайға шүкір, қазақ күресінен бізде әлем чемпиондар шығып жүр. Бірақ енді өзіміздің жағы олимпиада бағдарламасына кіретін күрес түрлерінен өкінішке қарай алтын медальдарды көрмегелі біраз болды. Біраз болды. Иә, тіпті өзіміздің елімізде өткен әлем чемпионатында да үміт күттік, біреу топ жарады деп енді сендік, бірақ тағы да үмітіміз алдады. Бұл неліктен деп ойлайсыз? Неге бізде Жақсылық Шүкемпіровтен кейін қазақ балалар арасында олимпиада чемпионы шықпай жатыр? Неге әлем чемпионы шықпай жатыр? Енді соңғы рет 20 жылдай болды ғой әлем чемпион болмаған. Грек-рим күресінен. Грек-риммен міне енді айта кететін болсақ, міне сол жаңағы әлем чемпионатын мен баға көрдім. 77 келіде біздің Асхат Дінмұхамедов дейтін палуанымыз күресті. Сол кезде бір әттегені айта кететін болсақ, ол жаңағы венгр палуанымен күресті Лоренспен. Есеп бірде бір болды. Бірде бір, бірінші партаға біздің Асхатты қойды, екінші неде Лоренсті қойды. Сол жаңағы сол бірде бір последний по последний действию жаңағы кім Лоренсті кетті. Енді біздің елде болғаннан кейін жаңағыдай қалай айтсам болады. Енді ескерту де бере соға болады деген ойда болдым, өйткені біздің Асхат ол кезде біраз қимылы жақсы болды, өйткені оның алдында ол екі дүркін олимпиада чемпионы Роман Власов тұтты, әлем чемпионы Серп тұтты. Енді соған келгенде енді бір әттеген ай деген жүзімде болды. Біраз енді ойлаймын, біраз жұмыс істемей қалған федерациядағы кісілер ме деп ойлаймын. Енді жаңағы ол жалпы жаңағы әр жерде осында, өйткені мен өзбек палуандарын қараймын, спортшыларын қараймын, өйткені олардың федерациялары жақсы жұмыс істейді. Жүзді күресінде болсын, жаңа Грек-рим болсын, волейда болсын, өйткені федерацияда өз нелері бар. Енді көбінесе жаңағыдай сондай шешуші моментте шешіп кетеді, бір сәл моментте бір жаңағыдай бір әттеген ай болады деп ойлаймын енді өзім. Енді олимпиадада мысалы сондай жағдайлар болды. Біз жаңағы Ақжүрек Таңатаров жеңіп жатқан кезде ма құлағынан тістеп алды. Сол кезде неге біздікілер неге рақтырмады? Оны айта кететін болсақ, жаңағы Лондон олимпиадасында біздің Алмат Кебіспаев күресті. Сол кезде енді жаңағыдай не болды, қалай айтсам болады. Үшінші орынға японецпен күресті, жапон палуанымен. Сол кезде негізі ереже бойынша ол 10 минут демалыс беру керек келесі схватка деген. Оны 5 минуттан кейін шығарып жіберді. Сол кезде біздің жаңағы тренерлер или федерацияның адамдары ма білмеймін енді. Сол кезде 10 минут баланы демалдыру керек еді. Сол кезде ол демалмай шығып кетті. Алмат сол күресті ұтып атты 4-1 есебімен. Соңғы бір 30 секундта енді мойындау керек, біраз жаңағы жинай алмай қалды, басын айтып қалды, сол кезде 6-та 4-те ұтылып қалды. Сол кезде жаңағы бір 5 минутта демалысын берсе, ол сол кезде олимпиада жүлдегері болады ма деген ойдамыз. Өткенге қайта оралсақ, Қазақстан барысы атанған сәтіңізді еске алсақ, сол бір жолды айтып өтіңізші, бірінші белдесуіңіз, екінші белдесу барлығын суреттеп еске түсірсек.
Енді ең бірінші белдесу ол кезде Атырау облысының палуанымен күрестім. Онда енді таза жеңіске жеттім. Одан екінші палуан қарсыласым мен өзі жаңағы Қазақстан барысында енді мен бәрін есептеп отырам. Кіммен қалай біз жеребе оқып тартқанда мен есептеймін кіммен кім қалай күресетінін, кіммен қалай түскенін жаңағы. Тақтар оң жаққа, жұптар сол жаққа түседі ғой енді группаға. Абы дейді. Сол кезде мен уже бірінші схваткан алғаннан кейін уже екінші схватка бейбітпен күресетімді білдім. Уже бірінші схватка тұтқаннан кейін бейбітке бір қарсыласы уже оның алдыңғы жылы 13 жыл ұтылып қалған бір әттеген ай болды ішімде. Енді биыл да қайтару керек деп ішімде ойладым. Енді екеуміз тең күресіп аттық. 3 минут, 3 жарым минут бойы. Сол кезде бір бейбіт әдіс тиім деді. Сол кезде өз әдісін өзіне пайдаланып кетіп, жартылай жеңіс ұпаймен алдыға шықтым. Сол ұпаймен жеңіске жеттім. Үшінші кездесуім Маңғыстау палуаны палуанымен күрестім. Оны енді таза жеңдім. Ширек финалда Руслан Абдырзаковпен күрестім. Енді Руслан ол кезде онымен күрескенім және күрестік 5 минут бойы ол кезде жаңағы енді күрестен қателік кешірмейді ғой. Сосын өзім күресімді ойлап аттым. Не істесем болады дегендей сияқты. Белдесуге апарайын деп ойладым. Белдесуден қазір бір алда кетем деген ой болды. Одан кейін сол белдесуге дейін бардық. Сол белдесуде алда кеттім, сөйтіп финалға шықтым. Финалда жаңағы қарағандық палуан Асыл Барменовпен күрестім. Асыл Барменов енді екеуміз жүдөгесінде бала кезімде күрескен жасөспірімдер, жастар арасында біраз енді ол жақсы білетін қарсылас. Енді ол да ар жақтан финалға шықты жаңағыдай. Тағы өзімнен біраз сескендім, қалай айтсам болады. Белдесуге тағы апарайын. Белдесуде мықтырақ екенімді сездім, көтеріп алатынды. Сол жаңағыдай уақыт созып, күресіп, жаңағыдай белдесуге бардық. Белдесуде көтеріп, кілемнен шығарып жібердім. Сөйтіп жеңіске жеттім. Достарыңыз көп па? Достарым көп. Енді дос, достында досы бар ғой енді. Дос көп. Қазақстан бойынша қанша міне спорттағы достарымыз бар. Бала кезден өскен жасқан достар бар, жалпы достар көп. Отбасын құрдыңыз? Отбасын құрдым, үш балам бар, үш қызым бар. Енді... Үш қыз ғой? Үш қыз. Пока үш қыз. Жәннатқа кіріп тұр дейді ма, үш қыз болған? Иә, бұйырса. Енді алдағы жоспарларыңыз қалай, жалпы карьераңыз әлде қанша уақытқа созылады бұйырса, немесе басқа да ойларыңыз бар ма, бапкерлікке көшесіздер ма, қалай болады? Енді әлі де пока денсаулық барда күресеміз. Енді әлі спорттық карьераны қоямыз деп әлі ойламадым әлі. Енді жоспарлар биыл Қазақстан барысы бар. Енді былтыр Қазақстан чемпионы болған, биыл біздің Азия чемпионатымыз бар. Сонда енді ұлттық құраманың біздің Қазақстанның намысын қорғаймын, алла жаса. Сонда дұрыс күресу. Жаңағы биыл бізде тағы жаңа форматта клубный жарыстар болады деп жатыр. Жаңағы ассоциация болғаннан кейін этап бойымен. Енді қазір біздің сол жарысымыз бар, жылдың аяғында конфедерация бар, кубогы. Енді алтыда жоспар көп. Енді соған дайындаламыз. Бұйырса, онда биік шыңдардан көрейік. Қайтып бір бабыңызға келіп, сол бір осыдан бірнеше жыл бұрын сіздің жеңісіңізге қуанғанбыз. Сондай қуаныштар көп болсын. Сәттілік, карьераңыз әдемі аяқталуға жазсын. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Рахмет, аға. Осымен біздің сұхбатымыз тәмам. Бізбен бірге болған Қазақстан барысы, әлемнің екі дүркін чемпионы Мұхит Тұрсынов. Жолыққанша.